Бисмилля, вальхамдулилля, вассалату вассаламу аля сайидина расулилля, ва алихи ва сахбихи ва ман вала ва бa'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сұрақ: үтір намазының қазасы өтеле ме? Иә, үтір намазының қазасы өтеледі. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: «Аутиру қабла ан тусбиху», таң атпай жатып үтірді оқыңдар деген. Бұл жердегі бұйрық рай уәжіптікті білдіреді. Сондықтан да үтірдің қазасы оқылады. Бұл жөнінде Маусули Ықтияр атты кітапта парыздың, үтірдің қазасы өтеледі. Оған дәлел ретінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның: «Кімде кім үтір намазын оқымай ұйықтап қалған болса, оны есіне түскенде және де ұйқысынан оянғанда оқысын» деген. Сол секілді тағы бір хадисте: «Кімде кім үтір намазын оқымай ұйықтап қалған болса, таң атқанда оқысын» делінген. Уассалаллаху тағала аля хайр халқихи Мухаммадин уа аля алихи уа асхабихи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.